Камила, мен ғана байқап отырмын ба, жоқ әлде Мариконың көзінде бір сондай жалындап жатқан бір дүниелер бар ма? Бар, бар, бар. Көбелектер жүрген секілді ғой. Иә, тоқтамай әңгімесін айтып жатыр. Жарнамада келіп, бір тамырын басып көріп едім, жігіт ұнап жатқан сияқты, шынымен де. Иә, сондықтан енді енді туындап жатқан сезімнің тамырына балта шаппай кішкене көмектесіп жіберейік. Жалғасын көре жатармыз содан кейін. Ал қазір бізде тағы да жақсы жаңалық бар, иә? Ой, керемет жаңалық, керемет. Өйткені шымылдық жабылады. Ай, кімге келді екен? Кімге? Кімге? А, Марғұлан, сен айтшы, дауысыңды естімедік қой. Сары балапан Дана ғой. Данаға келсін. Ал жігіттерден, жігіттердің барлығына келсінші осы жақта. Данаға кел. Гүлмира да Данаға деп ойлайды. Данаға кел. Дананың өзіне деп ойлайды екен. Мен ойлаймын Маликаға ма деп. Маликаға келген сияқты. Мүмкін Маликаға, иә. Ал Талғат. Осы жерде қатты үміткер күтіп жүрген Гүлмира, Дана және Малика. Осы үш қызға келсе, мен орнымнан тұрып-тұрып қуанам. Отвечаю. Менің ойымша да Данаға келді. Сіздің ойыңызша? Иә. Дана, Дананы ойландырып қойдық кәдімгідей. А? Дана кәдімгідей үміттеніп отыр, а? Алтай ағаға мекен, а? А, Алтай аға. Ой, Камила ханым, аузыңызға май, асыңызға тай. Маған болса, маған шығар. Бір келіп, жақсы үміткер келіп, танысып, ертерақ үйленіп кетсем екен. Менің ойымша бүгін шашын бояп, шашын қысқартып, прическа жасап, келген Гүлмира әпкеме келді. Не болмаса, Талғатқа келді қасына отқан. Бұнда прическасы өзгерген. Құрметті көрермендер, қатысушылар, үміткер қабылдайтын адамның есімін ешкім таппады, анықтай алмады. Жаңағы аталған есімдердің ішінде ол кісінің есімі аталған жоқ. Қазір Талғат айтып жатыр ғой, орнымнан тұрып-тұрып қуанам деп. Қуанатын шығар шынымен де, өйткені қазір үміткер қабылдайтын Ерасыл Еско! Өлі деп жатыр. Мә, Ерасыл, Еско, ойбай. Білмейм, жаным Еско маған айтты дейді Мейіржан. Ойбай. Жазыңыздар, осы шақта оқып жатырмыз бәрін. Ал Ерасыл, қалайсың? Нормально. Неплохо, не хорошо. Неплохо, не хорошо. Үміткер енді сені таңдады, не істеймін енді мен? Білмейм. Аяқ қол дүрлік бітті. Жоқ, серьезно, пранк емес па? Жоқ, шынайдам. Қорқсын. Біз әдейі, енді бізде редакторлық ұжымында кәдімгідей бүгіндікке дайындаған қызықтарымызды шығарып қоямыз ғой, бәрі дайын болсын деп. Со жаққа Райымбекке үміткер деп жазып қойған біз негізі. Райымбек кешір. Өтіріктен Райымбекке үміткер деп жазып қойған біз, бірақ ол негізі саған келген үміткер. Танысуға дайынсың ба? Танысып көрейік. Ал, жарайды, жайғас онда. Камила мені мұна жаққа жіберіп жатырда, сен танысаш үміткермен деп. Бір жағынан мен қазір YouTube-тағы комментарияларды да оқып жатырмын. Прическа қайда дейді. Жарайды, қазір тағы да оқимыз. Ерасыл, дайынсың ба? Иә. Yeah. Ендеше, Ерасылды таңдаған ару қызды қошеметпен ортаға шақырайық. Қош келдіңіз. Рахмет. Танысқым келіп тұр, есіміңіз кім? Жұпар. Жұпар? Иә. Yeah. Вау, қандай есім ерекше қыз. Yeah. Өте сымбатты, өте сұлу. Еско, кәдімгідей талғамынан әбден шығарлық. Қайдан келдіңіз?
Баханастан, Алматы облысы. Баханастан? Иә. А, керемет. Жасыңыз? 19-да. 19-да, керемет. Негізі бүгін бар ғой Шахмырза, YouTube арнасының комментарийларын оқып отыратын негізі Ерасыл емес, Олжас болу керек еді. Бірақ үміткер келетін болғаннан кейін орындарын ауыстырдық. Мен жалпы таңертең редакцияға кіріп барсам, Эско деген бұлхан талқан боп, мына жердің барлығы неге өзгеріп кеткен, мен емес қой бүгін эфирде деп ашуланып жүрген. Не, бір прикол айта кетейінші мына жерде. Жұмысқа ерте келіп алдық, аяулым бар, өзіміздің редактор жұмыс жасайды ғой. Эй, үміткерлер жазып отыр, Райымбек, бүткіл үміткерлер жазып отыр, 4-5 адам жазылып тұр. Эй, Райымбектің үміткері кім оқып жіберсе, қараймын, Жұпар деймін да, содан кейін, а, Жұпар ма, точно, қателеспедім бе, қараймын, иә, Жұпар, сөйтіп екеуміз пікір таласып қалдық, Жұпар кіріп тұр ғой қазір деген, мына жерде. Мен вообще не айтшым, эй, былай, ол жік қадақ көті бар ма еді негізі. Бірақ мына жерде Әсел Сатыбалдина, вау, красавица, бақанас. Құндыз кетсін жобадан. Сонымен танысайық, жасы 19-да Бақанастан сен деп келді, есімі Жұпар, ары қарай өзің. Сәлем, Жұпар, қалың қалай? Сәлематсіз ба? Негізі бүгін күтпедім де бар ғой, шыны керек, кішкене қобалжып кеттім, аяқ қол дірілдеп. Жоқ, күтіп жүрмегем де ғой, вообще бар ғой. Қалай, негізінде үміткер болуға қалай бел будыңыз келіп танысып көруге? Өте оңай емес қадам негізінде. Иә, негізі мен алдыңғы маусымда сізге тастаған болатынмын. Бірақ ол кезде сіз уже жұп болып кеттіңіз. Болды, айтпай ақ керек емес. Түсіндім. Әй, уже солай болды. И осы жобада бұйырған шығар мүмкін. Жұпар, сізге бұрыннан бері Ерасыл ұнап жүр екен, бірақ енді жұп болды дедіңіз, одан кейін тоқтады ғой ара қатынас. Сол кезде бір жаз мезгілінде өзіне жазып көрмедіңіз ба Инстаграмға? Жоқ, ол кезде уже мен ойладым, что ол үйленейін деп жатыр деп, одан кейін мен ары қарай. Ой, мына жерде ұзаттық қой кәдімгідей. Айтпақшы, иә, біздің көрермендер де сұрап жатыр, Диана не болып кетті, қайда кетіп қалды? Жоқ, Шақ Мырза қадап таста бар ма еді? Болады, болады. Көрермен сұрағы бұл, менікі емес, Ерасыл. Иә, соған толық жауап бере кетейін салайыншы. Өйткені YouTube-та да сұхбат алып отырған кезде де қатысушылар арасында көп сол әңгімелер болып жатады. Қайттан қадам жаса, той болды ма, болмады ма, не болды, осы жерде ұзату болып еді ғой деп. Өкінішке орай деп айтайын, мүмкін алланың да әмірі сол шығар, бірақ тойға дейін жеткен жоқпыз. Екеуміз екі жаққа кетіп қалдық уже 3-4 ай болған шығар. Үйленбедік, соны нақты осыдан кейін мүлдем оны сұрамай қойсаңыздар деп ойлаймын. Тілеймін, өйткені шыны керек бар ғой. Күнде артына келіп қазбалана береді, дайрект келе жатыр Инстаграмнан, күнде Ютубта сұхбат, ана жерде бар ғой, өз өзімді әрең ұстап жүрмін, бір арқан бар ма, арқан бар ма деп. Адел шығып кетті шыны керек. Иә, енді қазір Ерасылдың өзінің жеке өмірі бар, Диананың да жеке өмірі бар. Шынымен де бір ауырлау тақырып екеуі үшін, сондықтан қазбаламай ақ қояйық дегім келеді, дұрыс қой? Иә, одан да көрерменнің күшті пікірі бар. Сізге де негізі жақсы келетін сұрақ. Мына жерде Ғазиза Аяжан және де Дэдпул жазып жатыр. Ерасыл семіріп кетіпті дейді. Сіздің елестеткен Ерасылыңыз қазір басқа Ерасыл болып шықса не істейсіз? Жоқ, олай ойламаймын. Өйткені көрген мен ол кісіні өмірде де. А? Біз бір-бірімізді көргеміз негізі өмірде. Солай ма? Мәссаған. Бірақ ол кісі білмеймін, ұмытып қалған шығар мүмкін. Видео түсіріп жүрген кезде көріп қалғанмын. Қай жерде, қашан примерно? Примерно ол бір жыл бұрын. Жас кезде дейсің ғой. Кішкентай кезде, иә? Аха, жарайды, енді осы жерге мысалы бұрын заявка жібердің, танысып көрейін деп, қазір де келіп тұрсың. Бірақ білмеймін, енді бұрын ара қатынас та ең, қазір қайтадан ара қатынас құру, қайтадан қызбен сөйлесіп жүру өте қиындау болады деп ойлаймын, өйткені бір қателікті екі рет жасағым келмейді. Бәріне дайынсың ғой негізінде, иә? Иә, негізі дайынмын. Негізі менде де қазіргі таңда прям ара қатынасқа дайынмын деп айта алмаймын, бірақ сізбен танысып көргім келді. Себебі дайын емес кім деп тұрған себебім мені осыдан 2 ай бұрын алып қашқан болатын.
И мен бір себептермен ойықтан кетуге тұра келді. Өзі мен травмайтын болдым ол адаммен. Бірақ атанасы өзі өте жақсы адамдар. Ол кісерге ешқандай кіна тақпайым. Мүмкін менен болған шығар кіна. Бірақ мен травмадым ойықта. Жұппар, құпия болмаса қанша уақыт тұрдыңыздар? Мен жартай. Екапта. Аха. Негізі таныс жігіт беді, ол таныс емес адам алып кетті ме? Сырттай таныс болды. Сіз танымайсыз? Жоқ, танимыз бір-бірімізді араласып жүрдік, бірақ мен ол кісіге айтқан, дайын емеспін. И одан кейін ұжы солай бұйыртқан шығар енді мүмкін солай болу керек болған шығар. Солай болды. Жәре жақсы жұппар, онда мынандай сұрақ қойын. Ажырасқан жігіттерге көз қарасыңыз қалай? Негізі барлық адам бақытты болуға лайықты. Мен ойлаймын, что маған мысалмаңыз емес, ол ажырасқан или там. Бұл сұрақты неге қойдың, Ерасыл? Біздің тағдырымыз енді ұқсас мүмкін. Негізінде айтып жатады, жұпар ешқандай көңілді түсірме. Бұл өмір бәрі болып тұрады, бұндай жағдайлар неше түрлі. Қанша әрекет адамдан болғанмен берекет Алладан ғой, Алла өзі береді. Енді мен де осы жерде ұзату жасап, ертең міне неке қиямыз, үйлі жайлы боламыз деп тұрған жерден той болмай алдық қой. Өзіміз жұмыстарда бір бірімізге әзілде жүретінбіз. Үйленбей жатып ажырасып кеткен жігітсің ғой негізінде деп содан кейін айтып жатырмын. Уайымдама, ешқандай мәні мағынасы жоқ оның. Ондай сұрақты бірақ неге қойдың? Өзіңді ажырасқан жігіттер қатарынан көресің? Жоқ, ажырасқан жігіттер қатарына қоймаймын мен, өйткені үйленген жоқпын. Үйленіп үлгерген жоқсың. Бірақ андай қыздар болады, қазір коммент айреларда жазылып жатқан шығар неше түрлі бұрын соңды тұрмыста болған деп. Мен мысалы бұрында негізі талап болған менде есік көрмеген қыз керек, есік көрмеген болу керек деп. Бірақ өмір неше түрлі жағдай болады. Біз бір адамды деген бұрынғы өміріне қарап сөгеміз, бірақ өзіміз болашақта соға тілікті жасауымыз мүмкін. Сол себепті мына 32 тістің артында бір қызыл тілді деген біз бағындырып қоя алмаймыз ғой 10 күннен 9 тілден. Сол себепті ешкімді қатты мүжіп жемесек, ешкімнің қателігі үшін сөкпесек деген ойда ғой. Жұпарды алып қашып кетті, екі апта тұрдық дейді. Жұпарды ажырасқандар қатарына қосар ма едім? Енді алып қашып кетті. Жұпар, сіздерде неке қиылды ма? Неке қидық, бірақ той, ЗАГС ештеңке болмайды. Но неке қидық біз. Маған маңызды емес, андай ЗАГС-та не болмаса, андай той жасады деп. Бірақ Алла алдында неке қиылса, онда бәріміз жауаптымыз деп ойлаймын. Онда есептеледі дейсің ғой. Ал жалпы көзқарасым неплохо и не хорошо, нормально. Бәріміз пендеміз ғой, бәріміз қателесеміз. Бәріміздің бір күні аяғымызға кісен салынады, бір күні салынбайды. Біреуіміз бір күні мына табалдырықтан аттап өте алмай сол жерде құлап қалатын шығармыз. Ешкімді сөгіп ештеңе демейміз. Нақты шарт жоқ дейсің ғой. Ешқандай шарт жоқ. Мен мысалы бұрын 4-ші маусымда отырғанда болды, андай талап болу керек, мынандай талап болу керек. Негізі шыны керек, сол қызды ұнатсаң, соны жақсы көрсең, соған деген сезім болса, ешқандай талапта болмайды ол деген, саған деген. Мен мынандай қызға мүлдем жоламайым деген адам керісінше, сол қыздың жанынан шыға алмай қалады. Дұрыс, дұрыс. Бірақ мына жерде көрермендер де қолдап жатыр. Гүлзира Оразбаева, жұпар ау, жаным жылама, бағыңды тауып кетесің, жандарым сол. Екеуің жарасымды екенсіңдер, тіл көзім тасқа дейді. Содан кейін тағы да біреу, мына жерде Golden Boy ерекше сәлем айтып жатыр, Алтайға кетпеш дейді саған. Бұл жаққа кетіп бара жатпаң? Алтай кетпеш деп жазып қойыпты. Ерасыл красавчик, бірақ сақалын өсіру керек деген тағы бір ой бар. Негізі кеше ғана сақалды алдым. Енді атам қазақ, бәріміз қазақпыз ғой, бірақ руын сұрамасаң дұрыс болмас. Руыңыз кім болады? Руым албан. Албан? Иә. Айтады ғой енді, әлеке де албан, енді қазақ болса албан болсын, албандардай арлан болсын, албанның ол қызындай тарлан болсын дейді ғой енді. Әлі деген маған қазір бір мың жарым теңге қарызға ойында тұр ғой. Мариям Бақбергенова айтады. Шахкерім мырза, өтініш Мариямға сәлем айтыңыз. Жеткіздім Мариям. Ютубқа комментарий жазыңыздар. Қазір жарнамадан кейін шымылдық ашыла ма, жоқ па? Иә, ютуб басталды. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Ютуб сұхбаттың кішкене жүргізушілері өзгеріп кетті. Мен Ескодан сұхбат алып отырмын қазір. Еско, қалың қалай, амансың ба? Жаңа жарнаманы алдында ғана өзім алып отыр едім, негізі сұхбат бар ғой. Сол ғой, енді саған үміткер келіп қалғаннан кейін енді аяқ асты деп өтірік айтпай ақ қояйын. Біз білдік, редакция бармыз, бірақ саған айтқан жоқпыз. Райымбекке деп жазып қойдық жоспар бойынша. Бұл енді қалай айтсам болады, сені бір үйлендіріп жіберейікші деген мақсатта. Жалпы қуаныштысың ба?
сезім қандай? Қуанышты оңды енді непонятық көп тұрым қаз бар ол, шын менде шақыран кезе пранк жасап атыр деп ойладым, шақырып сөйтіп, қудыртып, қайттан орнына әкеп сөйтіп шы. Енді қобал жол жаңа аялым тұрал айтым ол, не қазақта жұпар деген есім бар ма негіз, андай-мандай жұпар деген не мағына береді деп сұрап айтам, жұпар иіс, андай аңқыған иіс, керемет иіс, сондай түсіндіріп отқан мен сол жаңа түсетті. И кіретті үміткер жұпар деді, ой-май-я деген соң, кәдімгідей бір қобалжып кеттім. Жалпы енді қалай сезім қалай, қандай қыз келген сияқты сенің ойыңша, енді былай дауысына қарап былай сипаттай аласың ба? Енді сен тәжірибелі қатысушы болдың, қазір енді редакция қауымындасың. Енді сипаттау енді қиындау болады, былай енді бойы орташалау келген, қара торы қыз деп ойлаймын. Шашы қара, бір примерно бір осы иық жақтарынан келетін шығар енді. Қазір шымылдық ашылғанда көресің, сен дұрыс таптың ба, таппадың ба. Көрермендер жалпы өзіңіз көрдіңіздер ғой, қандай қыз келген? Ерасылдың айтқанымен сәйкес келіп отыр ма, жалпы или қателесіп отыр ма? Қол дірілдеп кеткен ғой кәдімгідей. Дірілдемесін. Қол дірілдеп. Дірілдемесін ешқандай. Жалпы сенің талғамыңда қыз қандай? Осы орайда көрермендерге бір айта кетсең, енді сен осында 4-ші маусымда отырған кезде айттың, бірақ енді қазір ол талаптарың ұмытылып қалған шығар. Талғамда қыз ең басы, көп талап қоймаймын дедім ғой, ең басы мен тыңдаса, қарапайым болса, менімен бірге тауға да жауға да бірге жүре беретін болса, барға да жоққа да көнетін болса, болды. Андай бойы ұзын болсын, қысқа болсын, арық болсын, толық болсын, мисс Қазақстан болсын, мисс Монголия болсын, ондай ештеңе жоқ. Қарапайым болса болды. Ол сенің талғамың. Иә. Анамызға қандай келін керек? Енді мамаға енді деген құдай ау үйде енді шай құйып, ерте ұйқысынан тұрған кезде деген күліп шығарып салып, келген кезде күліп қарсы алатын, екеуі деген әңгімелер жарасып, екеуі қосылып мені жамандап ұрсатын, маған ұрсатын екеуі сондай елің керек қой. Мен бұйырса сондай еліңізде жүрік. Сырлас керек дейсің. Сырлас керек, енді шыны керек бар ғой үйде. Үйде ана кішкентай іні бар, одан кейін мамка ғой. Әңгімелескісі келеді, жұмыста ішіп сады, одан кейін үйге келгеннен кейін бір ішіндегі шерін тарқатқысы келеді, соған бір жақсы әңгімесі жарасатын келін күтіп жүр. Негізі айтады осы жағдайдан кейін, балам дұрыстап таңдап, дұрыстап үйленші жүр, бар ғой. Екінші рет ар жақта деген ұзату жасап, үйтіп-бүйтіп жүруге желание жоқ дейді, той жасауға. Дұрыс таңда деді не болса да. Құдайды өзі кешірсе, күл-күл өп кетті, не ғой ол? Өткен зат өткен жерде қалды ғой. Келесі қоятын сұрағым енді, сенің анаңды көрдік, орамал таққан, сонда былайынша нағыз қазаққа сай әдемі келіншек қой. Болашақта сенің алып келген келініңе де жалпы анаңның тарапынан орамал тағу керек деген бір сондай талаптар қойыла ма? Орамал тағу керек міндетті болады. Өйткені мен естіп келгенім, мысалы бала кезімнен бастап, мен анам ұйықтаған кезде де орамал тағып жатады. Орамалмен ұйықтайды, тұрған кезде де орамалмен ойнайды. Орамал ол деген басында құры болсын, жын шайтанның өзі деген жоламайды, шашына әбір жетіп. Мысалы жесір қалған әйелдер ғана шашын жайып жүрген ғой. Менің келіншегім міндетті түрде орамал тағу керек болады. Міндетті. Орамал тағу міндетті. Иә, міндетті. Енді бір апасын сұрақ қояйыншы. Қазір енді шымылдық ашылып жатқан жағдайдан. Мәселен, қыз ұнақ болса саған. Қыз ұнақ болса, осы қатысушылардың қоятын стандартын сұрағы, қашан жұп боласың? Жалпы Ерасыл үйленіп кету үшін қанша уақыт керек? Асықпаймын. Аузы күйген үрлеп шет дейді ғой, асығыстық жасадық, көрдік, асықпаймын. Көрем, зерттейм, оң жағынан, сол жағынан, алдынан бәрін қараймын, мінезін ұрсып көресің, өзінің бір жаман қылықтарыңды көрсетіп көресің, соған көнетін болса, сенің ығына жығылып, етегінен ұстап кететін қыз болса, онда жұп боламын. Ал енді бір ұрыстан кейін сразу қолым бір сілтейтін болса, онда менің адам емес. Егер енді, мысалы жаңа өзінің несін айтып жатыр ғой тағдырын, бұрын күйеуге шықтым, бір апта ма, екі апта тұрып ажырасып кеткем деп. Соған сенің әке-шешеңнің көзқарасы теріс болып жатса, сен күресесің бе? Қыз ұнаса саған? Күресуге болады, күресемін. Енді құлағым айтып жатыр, уақыт шектеулі деп. Жарайды. Құрметті көрермен, алдағы уақытта енді YouTube сұхбатта мен болам ба, Еско болам ба, оны алдағы уақытта көре жатарсыздар. Еско, рахмет саған. Рахмет. Тағы да жаңа таныстық бұл жолы, бірақ үміткер қатысушыға емес, Ерасылға келді. Мен өзімде әлі үміткерді көрген жоқпын, таныстықты жалғастырайық, ал мен бұлай-бұлай қарамай орныма кетейін. Иә, және менің бір сұрағым бар Жұпарға. Мына жерде Жұлдыз Қаресова күшті сұрақ қойыпты да. Ерасыл сөйлегенде қуып кетеді, типа. Аспен ұрғанды таспен ұр. Аспен ұрғанды баспен ұр дегендей сияқты өтпейтін әзілдерді көп айтады. Сол әзілдерге қалай қарайсың? Наоборот, ұнайды маған олай. Ұнай ма? Yeah.
Ең бастысы Ерасыл, әзілің өтетін бір адам таптың. Шүкір, Аллаға шүкір. Мен де осылай қабылдайтын адам бар екен ғой. Негізінде жаңада YouTube-та сұхбат айтып кеткен болатын, менде бір талап болады. Анамды көрдіңіздер осы эфирге келген кезде. Мен ес білгелі, анам орамалмен жүреді. Ұйықтаған кезде де орамалмен, ұйқыдан тұрған кезде де орамалмен, 24-7. Орамал салып жүреді. Бір талап қана болады, сол үйге қандай қыз келін болып түсін, орамал тауы міндетті болады. Сол шарт қана, басқа ешқандай шарт болмайды. Мен оған қарсы емеспін мүлде. Ау? Қарсы емеспін орамал табуға. Чота, мам. Мам. Керісінше орамал тағып жүрген әдемірек сияқты. От шашық-шашық болып жүргенге қарағанда. Ой, құдай-ау, мұйыннан сен айналайын, мұйыннан. Енді өзіңіз немен айналсасын негізінде? Негізі мен жұмыс деген болатын, қазір жұмыстан шығып кеттім, оқуға байланысты. Қазір роддомда жүрмін, практикада. Мамандығыма көшер гинеколог. Біздің екі жағы көшер гинеколог болады отыр. Мұны тағы да өтпейтін әзіл кетті. Негізі өтетін әзіл просто 5-ші сезон қатысушылар ішкен, слабый ма бұрын. Қатысушылар, сендер кеттір дегізді. А, 4-ші маусымның қатысушылары бізге өтті дейді. Оқуды тәмамдадыңыз ба? Неге сол мамандықты алдыңыз, дипломды алып бітіріп қойдыңыз? Жоқ, Алла қаласа, майда бітірем осы жылы. А, майда. Негізі қанша жыл оқуларыңыз? 2 жыл онай. 3 жыл. 3 жыл. Мен высшее медколледжда оқиым, универ емес. Негізі 2 жыл. Ары қарай жалғастыру керек па негізі? Негізі жалғастыру керек, но менде жалғастыратын ойым жоқ. Мен сразу олытшы гинекологтың қасында көмекші болып, солай практика түрінде не алғым келеді. Бұл шоу қығанша. Енді үйдегілер жайында айтсаң өзің, отбасын жайында? Мен атанам сол ауылда тұрады, бақанасында тұрады. Бақанасының қай ауылының өзінен ба? Бірліктен. Аха. Әнім бар, и сестренкам бар. Сестренкам атанамен тұрады, ол кішкентай әлі. Сол? Атанаңыз немен айналса? Атанаммен... Атанам негізі анам повар, бала бақшада. Аха. Әкем электрик. Аха. Не, анам повар болса, саған міндет түрде тамақтардың түр-түрін жасап үйреткен шығар? Өкінішке орай жоқ. Өкінішке орай баңғық дейді. Тамақтың бәрін жасай аламын, бірақ қамыр жай алмай, өкінішке орай. Қамыр жай алмайсың? Да, только сол ғана. Құдай-ау, неге? Білмеймін, атанам, жалпы анам андайғы бөсіртті, тамақ өзі повар болғаннан кейін маған көбінесе жасатпайтын енді вообще. Уайымдама, Жұпар, уайымдама. Бізде мына жеңгеміз отыр ғой мына жерде, Ерасылдың жеңгесі Камила деген. Бәрін өзі үйретеді. Жалпы өткен жолы өзі де салық қойыпты да, орысша жазған бір комментарий, бірақ өзіме ерекше өтті. Бір құрбысы жазған екен, Камила, я каждый день вижу, как ты с королевой превращаешься в Золушку деп. Өйткені стористерінде ол шақты жарқырап жүретті, сонген нан жайат паратты еге. Сондықтан үйретет бәрін өзі. Бірақ мына жерде бір көрерменіміз айтып жатыр. Қызымау, бәріне дайын екенсің, ұяттау ғой күшкен өзің талаптарыңды дайытсаң іштейді. Ұяттау? Мен енді таңдап кеп отырмын емес ба? Жоқ, Жұпар, айт құрсын. Таңдап келгеннен кейін. Жоқ, айт, шапалақ бір оған шықпай, сенде де талап болу керек. Айтам ғой. Жоқ, айт дейм. Болай. Жоқ, бәрін талаптары бар ғой негізі. Ау? Просто Ерасылды ұнатып келдім, я сұрт келбеті мүмкін. Ей, кейбір мінездер ұнады, бірақ мен прям қатты білмеймін ғой бұл кісіні. Мүмкін ұнамайтын жерлер де бар шығар. Сол кезде көре жатарымыз, есілі мен айтарымын сізге. Сіз оны жөндеуге тұрыстарсыз мүмкін. Ұйықтағанда құрылдайым мен. Нормаль ма? Негізі? Ұйықтағанда құрылдайын десе, Гүлмира, ничего деп қойды. Қызық екен. Жарайды, қатысушыларға сөз кезегін береміз бе, Камила? Ерасыл, бітті ма? Таусылды ма сұрақтарың? Берейік, жарайды. Берейік кезекті. Мына кенжеге сұрақ берейік, Ерасыл ортаға шығып, қызық емес болып жатыр, бір нәрсе дейді. Деп жатыр ма?
Ай, байқа, бұл редакторлар мүшесі ғой. Ештең етпейді, енді бәріміз бір пендеміз ғой. Ойымды мен енді жеткізіп үйреніп қалғам ғой. Жоқ, оны негізі әзіл ретінде айтқам. Менің әзілдерім Ерасылдікінде өтпей қалады кейде. Енді жаңа ұйқы туралы айтып отыр ғой. Қорылдаймын, оған әлі ерте сияқты, өйткені бірге ұйықтаймыз сол кезде деген сияқты әңгімелерге кетеді ғой негізі астары. Кішкене ойланып сөйлеу керек сияқты, редактор мырза. Қоя алмай отыр ма? Жоқ, мынадай әзіл, мынадай сұрақ менде сізге деген. Енді айттыңыз ғой, былай-былай деген сияқты, екі апта ғана тұрдым деген сияқты. Нақты себебін айта аласыз ба? Нақты себебін өзіне айтайын, мен экранға емес, өзіне айтайын жеке. Жеке айтылатын әңгімелерде болады, оның негізінде кенже жағаласпаса шөйтпесе, каждый үміткерге бар ғой. Қоймайды, өзің көрсезімін бар болды қой. Жоқ, неге айтып отырмын, өйткені менде де ситуация сондай да, кішкене ұқсастық бар, сондықтан қойып отырғаным ғой ол. Негізі, егер сіз айтпаймын десеңіз, ол өз еркіңіз әрине. Содан соң жаңа талап дейсіз ғой, сізде қазірден бастап айтқан дұрыс болатын сияқты, өйткені жаңа екі апта тұрып кетіп қалдым дейсіз ғой, сондай мәселелердің туындамауы үшін қазірден өзіңіздің талапыңызды, өзіңіздің жаңа принциптарыңызды айтып өткеніңіз дұрыс. Түсінем, мына жерде қыз баласы кішкене сызылу деген сияқты, бірақ таныстық алаңы болғаннан кейін өз ойыңызды нақты жеткізіңіз. Ол сізге керек дүние жалпы. Жұпар, былай айтшы, нақты қаншалықты ашу шансын тез қалай ашуланып бітесің, ұрысқа жақынсың ба? Және де бір адаммен ұрыссаң, до конца кетесің ба? Ада-бада-бада-бада-бада деп әлде сабырмен қоя саласың ба? Негізі ұрысқан кезде үндемей тұра берем, болды. Кетіп қалам, просто үндемей болды. Негізі адамсың ба өзі құрсын? Көбінесе ашуланам, әрине барлық адам ашуланады ғой енді. Бірақ мен үндемей жеңемін бәрін. Өзіме сол қасиетім ұнайды, үндемей жеңетін. Өзімді тоқтата аламын. Осы күнге дейін андай қатты ұрыс болып па еді? Бет жыртысатындай? Жоқ, ондай болмады. Болмады, молодец. Болды. Неге ұрыс жайында сұрап жатсың? Дайындамасың ба қыздар? Талаптар дедіңіздер ғой, соны айта кетейін енді, сізге жауап беріп кетейін. Негізі ең бастысы өтірік айтпаса болды. Ол намаз оқыса да, мысалы, қандай жағдайда болса да негізі өтірік айтпау керек қой. Тем более намаз оқитын адамдар өтірік айтпау керек. Сол жағынан көңілім қалған болатын негізі өтірік айту жағынан. Өтірік айтпаса ең бастысы қызды сыйласа. Ерасылдан сол нені көрдім, қызды сыйлай алады, жақсы сыйлайды. Ең бастысы өтірік айтпаса болды маған. Ол сырт келбет, ақша, ол ертең қалатын нәрселер бәрі. Жұпар, қара, енді өтірік айту жағынан былай болады. Мысалға болып қалса, мен бір қиын жағдайға түсіп қалам, мысалы, жарайды, құдай сақтасын, бір жол апатына түсіп қалам, бірақ сені уайымдатпау ретінде мен саған оны қолдаймын. Өтірік айтамын. Иә. Ол нормально, да? Иә, ол нормально еді, уайымдатпас үшін, но бірақ сонда да айту керек болады. Аха. Талғат сұрақ қойсыншы, қол деген потолыққа тиін деп тұр. Иә, оның үстіне мына жерде Балзия Қожамбетов айтып жатыр да, шахкер майтшы ескі көп мұжып кетті дейді. Сондықтан мұжыбай Талғатқа берек сөзді. Иә, рахмет. Сізге қояр сұрағым бар. Жалпы сіз ата-анаңызбен қалай, жақсысыз ба? Ата-анаммен қазіргі таңда араласпаймын. Неге? Не себеп? Кетіп қалған себебім бойынша ата-анам көрінбе деді, болды, солай деді. А, демек, қайтып келген қыз жаман деген сол не ғой? Енді я бұл... Мүлдем араласпайсыз ба сонда? Мамам жасып тұрады, но бұлай қатты араласпаймыз. Жалпы, я түсінікті ғой, ондай жағдайлар негізі көп, өкінішке орай өте көп. Және сізге айтарым, мұңаймаңыз, еш ата-ана ол түсінет, уақыт өте келе болсын, қалай болсын. Бірақ та сіздің тарапыңыздан бір қазір бір сол мәселені шешуге бір ұмтылыс бар ма, жоқ әлде? Мен ата-анам бір айтса сөзінен қайтпайтын адамдар, өз ата-анамды білемін ғой енді. Тыңдамай кеттім енді ата-анамды, мүмкін дұрыс емес шығар. Жұпар, ата-анаңыз қарсы болды, иә, сол тұрмысқа шығуыңызға, сол жігітке? Жоқ, кеткеніме мен наоборот қал деді сояқта. Мен айттым, типа, мен жақсы көрмейтін адаммен қала алмаймын ертең. Мен қасында қалай жатамын, қалай бірге тамақ ішеміз, мысалы, даже білмеймін. Дұрыс, енді сезім болмағаннан кейін әртүрлі жағдайлар болады ғой. Ең бастысы, сіз нақты батыл шешімді қабылдай білдіңіз. Қылмыс жасаған жоқсыз, сіз өзіңіздің бақытыңыз үшін күрестіңіз деген ойдамын. Еш мұңаймаңыз, өмір онымен тоқтап қалмайды, алда өмір жалғасады әлі. Жұпар, уайымдама, бәрі нормально.
мысалы айтып жатсың ғой, енді үйдегілермен араласпаймын деп. Ол оңай дүние емес. Өзің туған әкешен, бәрібір ол қазір болмасын, ертең болмасын, бір уақытта алдыларына бару керек болады. Өзі сені осы дүниеге алып келген ата-анан. Өмірдің мәні ғой негізі. Өмір сүріп жатырмыз ата-аналарымыз үшін, солардың разылығын алуға, соларды бақытты етуге, қуантуға. Енді бұйыртса, бәрі жақсы болып жатса, бірге шеше жатармыз ол мәселен деймін де, ештеңе де болмайды. Жұпар, енді кіп-кішкентай болсаңыз да, кәдімгі қайсар қыз екенсіз, батыр қыз екенсіз. Жалпы енді шындықты тура айту, қалай бар өміріңде, не болып жатыр соны, тура елдің алдында қалай бар солай айту, үлкен батырлық негізі. Өйткені көп адамдар болады, мысалы, өмірінде не болып жатыр, соның 30%-ында айта алмайды. Ұят қой, халық біліп қойса не болады деген сияқты. Бірақ мұны Жұпар соның қайсарлықтың бір керемет үлгісін көрсетіп жатыр. Бірақ енді Ерасыл дұрыс айтады. Ертелікке ата-анамен ара-қатынасты қалпына келтіру керек. Жалпы бардыңыз ба алдына ата-ананың енді жағдайды түсіндіруге тырысып? Жоқ. Бармадым. Егер бармасаңыз, елестетіңіз, міне ана жерде қызыл жанып тұрған камера тұр ғой. Сол жерде егер сіздің папа-мамаңыз тұрса, не дер едіңіз? Жұпар, көңіл түсірме, көзіне жас алып отырма. Қалай бар? Ішіңізде қалай бар, солай айта беріңіз. Жай ғана кешірім сұрағым келеді. Солай болғанына. Қалайсың, аман ба? Аман ба? Аман ба? Давай, мына камера. Қобалжыма, ойындама. Ешкім кез келген жамандық болсын, күнә болсын, бәрі кешіріледі. Бәріміз пендеміз, бәріміз қателесеміз. Енді бұйыртса, мүмкін бүгінден кейін де бәрі жақсы болып жатса, өзіміз екеуміз өз ара сөйлесіп те, ата-анамен де кездесіп болып жатса да шешеміз бұл мәселені. Ең бастысы, ата-ана разы болу керек. Ол әке жүрегі, ана жүрегі деген қанша қатал болып көрінгенмен, қанша ұрысқанмен, ашуланғанмен, бірақ сен қанша жамандық жасап жатсаң да, сені туған әкешен ешқайда жібермейді, сен жүрегіне жақын ұстайды. Қазірде мысалы сені көрмей жүрсе де, түнімен, күнімен ұйықтамай сені ойлап жүрген шығар, не істеп жүр, қызым қалай екен, жаурақ қалмады ма, тоңып қалмады ма, қарны ашпады ма дегендей. Сол себепті еш мұнайма көңілін түсірме, хорошо? Неплохо, не хорошо, нормально. Енді шымылдықты ашқаным ұрыспайсыздар ғой да? Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Қазір ұрыспаймын. Хорошо. Қызды көрдің енді, Ерасыл. Қандай сұлу, Жұпар, қандай сұлусыз. Енді бар ғой, білмеймін, шыны керек. Үміткер келеді деп күткенде жоқтым, ойлағанда жоқтым. Бір өзімде де қобалжу болып тұр, өзімде аяқ қолым дірілдеп. Бұл орындық отырма алдығанша болды. Өте керемет қыз, ұнап тұр. Ұнап тұрғанда қалай енді, жан дүниесі ұнап тұр. Бәрін жасырмай айтып жатқаны ұнап тұр, шынайылығы ұнап тұр. Сол себепті өте керемет қыз. Енді ары қарай таныса береміз, оны істейміз. Танысыңыздар, сұрт көзге жарасып ақтырсыздар. Жоқ қой, жоқ қой. Жоқ қой. Қазірден басат, әті бермен орныма барайын да. Енді ең басы малайма да. Қарашы, бәрі нормально. Тура кім түкінде екен? Мариям түкінде екен? Алқас қысай меген? Иә, Майрам түкінде екен. Сіз жігіттер бәрін байқағыш е? Мен Майрамды Құдайдың құтты күні көрем, сол алқасын байқамаппын. Жоқ, екі қыздың алқасы құсаса ештең етпейді ғой. Есіңде ме бізде Арман қатысушы болған кезде? Арман мен Ақжарқынның алқалары бірдей болған, сол қызық болған дегіз. О, мұшт қой, цепочка ол. Жұпар енді, бірінші алғысым шексіз, өте батыл қыз екесің. Таза батыр болатын қыздарын бірі деп ойлаймын. Жүрек деген жүрек жұтқан. Бұл жерге, бұл есікті ашып, танысуға бел болып, мықтылы болып келетін қыздар өте көп емес. Және де мен бұрын осы өткен историядан кейін
бұл жерге келу саған екі есе оңай болған жоқ деп ойлаймын. Одан да қиын болды. Қаншама күн ойланған шығарсың, қобалжып, уайымдап. Бірақ осы қасиетті бағалаймын мен адамдағы. Не жасап жатса да, ол дұрыс болса да, дұрыс емес болса да, бірақ нақты ойланбастан жасаған қадам. Соны бағалап отырмын. Өте керемет. Өзіңнің сұрақтарың бар ма? Айдана Мырзалиеваның сұрағы бар. Ерарсыл, нақты қанша айда үйленуге дайынсың? Өтір айтпай қойын, жаңа YouTube-та да сұхбат бердім. Енді кішкене уақыт керек болады. Кішкене болғанда да біраз кішкене керек болайын деп тұр. Өйткені бірінші қазір қызбен сөйлескен кезде оның мінезін білу керекмін қаншалықты. Жаман қырларымды көрсетемін мысалы, соған көне ала ма, көнбей ма, енді жаман қыр болғанда құп кетпейсің ғой дата бабай. Кішкене ашушаңдығым бар, андай қызбалығым бар, соған шыдай ала ма, не болмаса сол бір мен айғайымды ей деген дауысымды естіп, ол теріс айналатын қыз болса, онда ол мен болашақ жарым бола алмайды деген ойдамын. Соның бәріне көне алатын болса, менмен бірге тауға да бауға да кезген жерге кетуге дайын болса, менің барына да жоққа да қарамай көз жұмып, сенің қасында, сенің қолына ұстап бірге тұрамын деген қыз болса, онда тезірек үйленуге дайынмын. А бірақ соған көз жетпейінше, мен кішкене сынаймын. Түсінікті. Бұл Ерасыл жауап беріп жатқанда Болат мырс етті, неге күлді екен, оны қазір білеміз. Және де мына жерде Жәнібек Абинов жазады. Шахкерімнің арам ойы бар, әр үміткерге жақындап, тақалып, қолдарынан ұстайды. Ондай ойым жоқ, құрметті көрермен, шын айтам. Енді қыз жүрек жарды әңгімесін айтып жатқаннан кейін кішкене қолдау көрсетейін деген түрім ғой. Шын айтам, тескім келмейді оларға. Жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма, жоқ па, көреміз. Алыстамаңыз. Көптен күткен сәт. Нұрлан? Кел. Кел артыңа. Неше күннен бері? Бүгін 16-сы ғой. Мен эфирге осы 16 күн кірген ба? Алғашқы үміткері келіп, қуаныштан жүзі нұрланған Нұрлан. Өте-өте қуаныштымын. Тағдырдың қосын сыйына төтеп берген. Жет операциядан өттім, Аллаға шүкір. Қазіргі таңда аяғымда темір бар. Батыл үміткеріңмен кездесуде есеп шотты бөліп төледіңдер ме? Сәл деңгей бір болайық. Құрметті көрермен, YouTube сұхбатқа қайтадан оралдық. Бізде қазір қонақта қатысушы Нұрали. Нұрали, қалың қалай, амансың ба? Жақсы, жақсы, Аллаға шүкір. Денсаулықтар қалай? Алхамдулилла, жақсы. Керемет па бәрі? Көрініс қалай жатыр жалпы? Ескоға үміткер келеді деп ойламаған сияқтысыңдар ғой ешқайсың? Иә, таң қалдым. Мен негізі өзім маған келеді деп ойлап отырдым. Өйткені мен жаққа қарай камера бұрылды, сөйтсем Еско мына жақта отырды ғой. Сосын прямой Еско деген Еско өзі де терять етіп болды. Бәріміз түсінбей қалдық. Бір түрлі бұндай бұрын-соңды болмаған ғой. Иә, шынымен де сасып қалып жаңада Ескодан YouTube-тан сұхбат алған болатынмын. Қол аяғым дірілдеп отыр дейді әлі. Шынымен де ол бүгін күткен жоқ емес, жалпы үміткер күткен жоқ та ол. Өйткені ол қазір қатысушы емес, сондықтан да бізден дайындалған тосын сый болды. Мен өзім осы Ерасыл тез үйленіп кетсе екен деген жандардың бірімін. Сол үшін Ерасылға шақырдым да үміткерді келем деген қыз болғаннан кейін келсеңіз болады деп сөйтіп мүмкіндігін ашып бердім. Жалпы енді саған келетін болсақ, саған қашан келеді үміткер? Келгеніне қанша бір апта болды ма? Жоқ, 4-5 күнде болды. 4-5 күн, бір аптаның шамасы болып қалыпты. Иә, примерно. Негізі бой десе бой, түр десе түр, жалпы красавчик жігітсің. Бірақ что-то үміткерген. Что-то деген кезде енді жұрттар бір айлап отырып отыр ғой, бірақ мәселен да, мен бұрынғы Нұрали де ойлап қол жатады көбісі. Қазір енді шамалы өзгерістер бар. Сәл болса да басылдық, ой тоқтаттық, ақыл тоқтаттық. Сондықтан да қорықпай, бұрынғыдай бір көтеріліп кететін мінезіңіз енді қойдық қой, қазір енді үйленеміз деп дұрыстап ойланып шешіп келіп отырмыз. Сондықтан да қыздар ойлап қолы мүмкін, бұрынғы Нұрали мен қазіргі Нұралидің қандай айырмашылығы бар деп. Сондықтан да бірінші ертең үміткер келсін, алла бұйыртса, келіп жатса ашылып танылып сол кезде білетін боласыздар. Бірақ негізі айта кететінім, нақты бұрынғы Нұрали мен қазіргі Нұралидің айырмашылығы жер мен көктей. 180 градусқа өзгердім дейсің ғой жалпы. Өзгертеді екен. Да? Өмір өзгертеді екен ғой өзі. Не себеп болды өзгеруіңе? Бір тылсым күш пе, әлде бір белгілі бір жағдайлар ма? Белгілі бір жағдайлар десем болады. Қандай екен айтып кете аласың ба? Иә. Осыдан июльдің 21-і менің туған күнім болса, содан кейін бір где-то 2 аптадан кейін
жолапатына түскен болатын. Сол кезде досымның да, мен өзімнің да денсаулықтарымызға қатты бір зақым келді. Одан кейін ойланады кесім, қасқа қымса, өйткені ол жай бір көлік апаты емес, ол бір үлкен адам жан түршігерліктей. Өзіміздің қасымыздан табылған, сол кезде біздің бұрынғы енді қатысушы болып үйленіп өшеді отбасын құрған. YouTube мында. Отбасын құрған өркендер табылып жатты сол маңда. Сөйтсем сол өркенің үй жағында болған екен де сол жағдай. Сосын танып қалып келіп өзінің көмегін көрсеткен болатын сол моментте. Одан кейін де қаншама ойландық, толғандық, адамдармен кездесесін деген сияқты. Сондықтан қыздардың көңіліне қарау деген мәселелердің барлығын қазір енді үйрендім десем болады. Жалпы енді айып етпе, бірақ осы сен эфирге шықсаң, жалпы осы YouTube сұхбатқа келсең, бәрінің айтатын білесің ғой не әңгіме екен. Донерді қозғайды. Қазір де бір жазып жіберген екен, енді донер алатын ақшаң бар ма дейді, үміткер келсе дейді. Иә, енді қазір Алматы қаласынан бір өзім күшіммен, өзім еңбегіммен квартира алдым. Ай, жарайсың, құтты болсын. Ешқандай да бір не емес, иә. Бір жарым ай ғана болды енді. Кіріп ішінен істеп отқанымыз. Сондықтан донер емес, үй алатын жағдайым бар, Аллаға шүкір. Енді бір той жасатындай ақшамды жинап келіп отырмын. Бұйырса енді қыздар келіп жатса, үміткер болып бір жақсы жерлерге апарам дейсің ғой да, жақсы бір есте қаларлықтай сондай бір кездесулер болады. Иә, әрине қыздың ниетіне қарап қызбен сөйлесу барысында білесің ғой өзі не үшін келіп отыр деген сияқты. Бірақ әрқандай қызға керемет бір құрметпен, сыйластықпен қарсы алып аламын деген сенімім бар. Жалпы адамдар болады ғой, мысалы келген қызды бірнеше күнде танып білем дейтін сияқты. Содан кейін мынау менің қызым болып кете алады, осы менің қызым болады деген сияқты жұптық болуға ұсыныс жасайды. Сен қанша уақытта қызды тани аласың? Мен тани алған кезде қыздың ашылуына байланысты деп ойлаймын. Кейбір қыздар тұйық болып келеді ғой, оны қанша ашам десең де аша алмай қалуың мүмкін. Сосын мен бұрындар ойлайтын, мен адамдарды жақсы тани аламын, осындай деген сияқты. Бірақ қателесем, адамдарды тани алмай алданып қалып жататын мәселелер, моменттер болды өмірде. Сондықтан да дұрыстап қараймын. Осы жерде отырған қатысушылар болсын, жеңгетайларымыз болсын, бізде жүрген редакция ұжым болсын, барлығын сіздер зерттейсіздер ғой, кім келді, қайдан келді деген сияқты. Сондықтан да осы жолы барлығымен бірге абыламыз бар, ақылдасып отырып сөйтіп шешетін боламын. Айгүл Нұрмұханова, Нұралиге бақыт тілеймін, жақсы жар табылса екен деп тілеп жатыр саған. Аумин, рахмет үлкен, Алла разы болсын. Нұрали өмірі қызықсыз болып келген ғой эфирде отыру үшін дейді. Өмірден ішің пісіп кетті, содан кейін эфирге қайта оралдың деген сияқты. Жоқ, мәселе мен 5-ші осы сезонның басында келіп отыруым керек болған, бірақ жұмыстарымның тығыз, жаңағыдай үй алу мәселесі, соның бәрін шешіп документтермен болсын, ақша жағын барлығын реттеп жүрген кезде уақытты жоғалттым да шамалы. Одан кейін бірден енді келіп, әрине я сағындым, әрине келіп үйленуге бел будым. Көп рахмет Нұрали берген сұхбатыңа, алдағы уақытта сәттілік тілейміз, үміткерлер келсін саған. Амин, рахмет. Жалғасуда. Бұл жолы үміткер қатысушымызды емес, редакторымызды таңдады. Ортада Ерасыл және үміткері Жұпар. Таныстықты жалғастырайық. Иә, таныстық өте керемет болып жатыр. Жарнама кезінде енді өзіміз жеке сұрақтарды қойып алдым. Камила хан, қараңызшы, көзіне қараңызшы. Қарап тұрмын. Қандай көзі қоңырмен, иә, хамелеон қоңырмен жасыл болып қазір көрініп тұр да бір. Бәсе, ерекше. Мен папам метис. Қандай ұлттар? Орыс пен қазақ. Көз деген енді бар ғой, просто тема болып тұр ғой. Киім киген кезде көз түсіңіз өзгере ме? Көк кисеңіз көңіл? Жоқ, только қараңғыда и жарықта өзгереді. Қараңғыда және жарықта. Біздің Асыл ханымның көздері сияқты екен, е? Жоқ, күштірек. Ойнап айтамын. Асыл ханым, естіңіз ғой? Асыл ханым айтады, жұмыстан пока-пока болады. Қарашы. Енді жарнама кезінде сөйлесіп жатырмыз ғой. Киім жағынан, талаптар жағынан енді... Кімнің талаптары? Сенің талаптарың ба киім жағынан? Иә. Мынау киген көйлегі ұнамай отыр ғой саған. Ұнамай отқанда, иә, анау жыртық тұр ғой. Сол жыртық кішкене, иә, сол жерден кішкене тігіліп тұрса нормально болатын да, сол жерден. Одан кейін сұрап жатырмын, өмірде қаншалықты ашық киінесің деп. Енді ашық. Айтпақшы, Ерасыл жаны бар ғой, жарнамаға дейін болады бір қызық-қызық мысқылдап күліп отырды ма?
Айтарың бар сияқты еді? Жоқ. Болады. Жоға, мысылдаған жоқ. Бана бір ана есіме түсіп кетті ана бір әңгімес бар ғой. Жаман мінездерім көрсетем ғой, бірақ қуып кетпейсің ғой деген кезде күлдім мен, иә. Анау күйеу балаңыз осы оқыған, тоқыған деген. Сол есіме түсіп кетті, көз алдым елесіп кетті сол. Ішпейді, ішсеш қуат деген сосын топ. Жоқ, сонда елесіп кетті, көз алдым, содан күліп жіберген. Бірақ енді ақыр сөз кезегі бергенге бір сұрақ қоя кетсем, иә. Енді бізде Ерасыл алдың маусымда ойын ашық түрде айтты, әлі күнге дейін сол ойда шығар. Келіншегіме болашақта егер ошибка жіберіп тұрса, шапалағын беремін деген. Да, осы сұрақты қойғым келіп тұр. Сіздің бұрынғы жұбайыңыз ондай нәрсе істеген жоқ шығар деп ойлаймын, әлде істеген бе еді? Жоқ, ондай болған жоқ. Қозғарасыз қандай, егер ошибка өзіңізден болып тұрса, бір шапалағыңыз алуға қалай қарайсыз? Не деген сұрақ мынау деймін да. Мына жерде көрермендер Шахкерім үнемі сол НТК-да 19:00-де болатын телехикая жайлы айтушы едіңіздер, бүгін айтпайсыздар ма деген сұрақ жоқ, бірақ мен айтуым керек, кешіріңіздер. НТК арнасында Внуки в ауледе не қызық болады, қазір көрейік. Растан! Бұл Арыслан, мен ескі досым. Твой любимый, которому ты писала письма, вернулся. Біз Динканы ұрлап аламыз. Қапты кейгіз бауылға бірақ тартамыз да үйленеміз. Я с вами. Мұрат, это так красиво. Мен армияға не үшін бар? Не үшін качество етті ма? Нам мало притягиваться. Надо притягиваться. Красиво. Прошу, положите меч. Стой! Мужик ты или нет? Сол 19:00-де Внуки в ауле көруді ұмытпаңыздар. Жәнегі Болаттың сұрағын айтып жатыр да Жарқынбай Ембергенов. Шах мырза, теманы ауыстырмасаңыз, қазір айқай боп кетеді дейді. Және дұрыс айтып тұрған сияқты. Иә, жауап бере кетейін. Енді бала жас дегендей, былтыр деген енді ауызға не келді соны айта бердік қой. Кейде ойды сараптайсың, кейде ойды сараптамайсың. Нахауды миға не келеді соны деген шығарып жібере саласың. Иә, ондай әңгіме болды егер деген болашақта жұбайым ата-анама қарсы шығып, қарсы сөз қайтарып, бет жыртысып жатса, онда тәрбиелеймін дегендей. Бірақ түсінгенім, таяқпен ешкім тәрбиелей алмайсың. Ол таяқпен емес, ол айғаймен де ешкім тәрбиелей алмайсың. Бар ғой, оны түсіндім, қанша сен оған айғайлап ұрсып жатсаң, ол түсінгісі келмейтін адам болса, осы сөзіңді де құры құлағын қасына өткізіп тұра береді. Жылы сөйлеу керек, сабырмен жеткізу керек. Қазір енді барынша сабырлы болып үйреніп жүріп қандай өз өзімді ұстап. Дұрыс, дұрыс. Ондай мүлдем болмайды, дұрыс та емес. Камила, мына жігіт редактор болғалы ақыр кіріпті кішкене, иә? Кәдімгі ақылды ақыл сөздер айтып. Бірақ арасында Венера екеуі бір-біріне білмеймін бір. Ол жұмыс барысында болып тұрады ондай. Шах мырза, енді мен білмей тұрмын, Ерасылды жұмыс орнына қайтарамыз ба, жоқ әлде сырласу кафесіне жіберейік? Жоқ, сырласу кафесіне жіберейік. Оның үстіне мына жерде Камиль Каха жазып жатыр да, мен ертең Мехметке келем дейді. Енді ол Камиль емес, Камиля шығар, білмеймін де. Деп үміттеніп отырмыз, Камиля болсаңыз жазыңыздар. Сырласу кафесіне барасың ба? Иә, міндетті түрде барам. Жарайды, шығарып салайық. Біздің суып қалған шайымыздан ішіп отырсың енді, ә? Тамақ-памақ болмай ма? Мәзір тұр ғой ана жерде. Жарайды. Ол декорация. Түф, Ерасылда жоқ кетті, өтпейтін әзір айтып жүрдім. Жарайды. Жарайды, ары қарай кімді шақырамыз? Мен мына YouTube-қа үңіліп кіріп кетіппін де, мына жерде. Сіз негізі комментарийларды қызық оқып отырсыз, ара-сыра бір істіп планшетті алып кетіп отырасыз ғой, деймін, ә? Кәдімгідей қызық болып жатыр қатысушылар. Иә, ақыр YouTube қолымда екен, Мейіржан Сонбаев, құттықтайым сені, құттықтайым, болды, қойшы, жазбашы, болды. Туған күні ме екен? Білмеймін, бірі құттықтай деп жатыр айтып. Жарайды, иә, тағы да бір ара-сыра бір өтпейтін әзіл жіберетін адам бар арамызда, иә, Нұрлан, қалың қалай? Келе ғой, келші ортаға. Өтпейтін
жай қалса ғой, жай қалса. Айгүл күтіп тұрған ба? Айгүл деп. Жай қалса ғой, аз іше. Айгүл қайда, Айгүл? Айгүл қайда? Мәссаған, солай өтіп кетті ма не? Күшті-күшті. Күшті, иә, жақсы екен. Қал қалай, Нұрлан? Шүкір-шүкір, өздеріңіз. Шүкір, аман есен. Шүкір-шүкір. Шүкір-шүкір. Айгүлдің қалы қалай, жақсы ма бәрі? Айгүл тамаша. Кездесу болды ғой, иә? Кездесу болды. Кездестік, сөйлестік, сырластық. Сырластыңыздар. Қатты асығып тұрсың-ау, иә, Айгүлді көргенде. Айгүл қайда? Ойбай, ойбай, Шақ мырза, шақырайық, ай. Шақырайық, шақырайық, келіңіз. Айгүл! Тағы да айтшы. Айгүл, қайда? Берген. Ойна, ойна. Елуде-елуде, бірге отырамыз деп ойлағам. Болды, поздно, отыра бер. Бүгін өтетін әзілдердің дәрісін ішіп келген ба? Сондай ғой деймін, сондай ғой деймін. Жақсы болып отыр, көңіл күйің орнында екен бүгін. Алдыңғы бағдарламада көңіл күйің болмай, бір басқаша отырған едің. Жарайсың бүгін, Айгүл. Қош келдіңіз студиямызға. Сүп-сүйкімді отырғым. Дайындалып келген ғой. Көңіл күйіңіз орында ма, Айгүл? Иә, жақсы ғой бәрі, иә. Кездесу болыпты, қайда бардыңыздар? Тамақтану ғой. Иә. Малика мен. А? Бұл жолы Малика жоқ. Малика мен деді ғой қатысушылар. Кім? Өзің айтшы, қалай болған? А. Айта, сен айта ғой. Бұл өтірік айтады қазір. Тамақтануға барғандағысын білмеймін, бірақ сауда, ой. Короче, гипермаркетте жүрген кезде, сол кезде жүрген кезде Маликаға жүрді. Маликаға тәттілер алып беріп жатырды, үміткерге тоже. Екеуіне бірдей көңіл бөліп жатырды. Мария, бұл жолы. Жоғы, негізі алдында Нұрлан уәде беріп қойған ғой, бір зат алып беремін деп ше, сондай тәтті нәрсе тұрған ғой негізі. Соны кетіп баратыр едік, магазин алдынан. Давай, ақыр кетіп баратыр қой, ағасы аяқ деп сонымен соған кіріп, бірге үшеуміз кіріп алып, үміткеріне де өзінің сыйлықтарын алып беріп, маған уәде берген затынды алып беріп, сонымен олар ары қарай кетті, мен былай қарай кеттім ғой. Ей, мен қайдам? Малика? Құрдас? Сен бір ана ноя мен азудың ба, пп-ның ба бір нәрселерін бастап едіңдер ғой. Сен шоколад жеп жүрсің ба қайтадан? Ей, осы екі күн бұрын қол қоятыршы. Бүгін басталды ғой. Мәссаған, сөйтеді. Не ғой, негізі Маликадан үйреніңдер. Ол әркімге уәдесін алып алады да, сөйтіп ол дегеніне жетіп, сол жігіттен алады керегін. Қыздар, негізі сондай болды. Енді уәде бергенсін, орындау керек қой. Орындайын жүр деді. Берген жоқ, сұрап алдым. Маликаның бір маған айтқан әңгімесі бар да. Бір бұрын бір жігіт енді жігітпен танысқан, сонымен жігіт мейрамханаға алып барған енді кездесу болған ғой. Одан кейін дүкенге барып азық түлік алдыртыпты сол жігітке. Жоқ, нандай, нандай, жоқ, нандай случай болды. Марико, қайдасың? Жоқ, Марико, сен Маликадан мастер-класс ал. Ол ондай зат емес, ол нандай болды, студент болдық қой кезінде. Жұмыс. Шаршап тұрсың ба? Онда? Ой, өзіме қарап алам, ол вообще екеумізге, екеумізге. Жоқ, нандай. Өзіме қарап алам. Мик ары кетсе 3 мың теңге шығарсың, екен кезде 60 мың теңге емес қой. Нандай нәрсе қой ол кезде. Студент болдық ол кезде, квартирада тұрдық. Қойындаршы түзулерімен айтатын сөзімізді айтып алайықшы, құдай ай. Сосын, короче, сөйтіп жүрдік, бір баламен кездесуге бардық. Сосын киноны көрдік, шықтық, үйде лампочка күйіп кеткен. Ол кезде продуктылық шар жоқ, мен платныйда оқыдым. Сосын магазинге кірдік та, не аласың деп айтты. Негізі басқа қыздар болса шоколад, бір негізі. Мен үйде продукты жоқ қой, одан да мен порошок, сабын, макарон. Сондай заттар ана кісі маған қарап қояды, мен де оған қарап қоямын, ала берейін ба деп қоямын, ала бер дейді. Сонымен сондай прикол жағдай болған. Молодец. Мына жерде Ерсұлтан Давлетов жазып жатыр саған, Малика, келесі жолы соғым алдырсаңшы дейді. Ай, ондай көтеріп жүретін адам жоқ. Бір жылқын ниетін алып, иә. Мына жерде енді қызық болып жатыр ғой, иә. Маликаның әңгімесі әрдайым қызық, бірақ Айгүлдің көңіл күйі түсіп отырған сияқты көрініп отыр маған. Соны байқадым мен де. Ал, жай нормально бәрі жақсы. Шын ба? Қызғаныш жоқ па? Бар болса айтыңыз. Тоқтатамыз. Жоқ, нормально.
Тема, тема. Жоқ, я айтып болсам қызғанар едім де, өйткені мына жерде жа биге шақырып билеп жатыр, және де кеше сауда орталығында мен де болдым. Бір емес, екі банка да таттыны алып алған. Енді екеу ғана жүру керек қой. Өзің алғанды айтпайсың ба? Сен не қып жүрсің онда? Сонда Маликаға болмайды саған бола ма? Мен аяғасты кіріп қалып, көріп қалдым. Сөйтіп жаңа Маликаны көре алмай кетіп, мен де алдыртып алдым енді. Қыздар, біздің қыздар Нұрлан анау 50-де 50 төлейміз дегеннен кейін өштерін алып жатыр ма? Ақшасын тауысайын дедіңдер ғой, деймін мына жігіттің. Болды, таныстық жайында әңгіме айтайықшы. Иә, махаббат жайлы, таныстық жайлы. А, Нұрлан, қайда бардыңыздар? Не істедіңіздер? Қандай әңгіме айттыңыздар? Айта бер. Осы жерден таныстықтан сырласу кафесіне барған кезде сол жерден бастап әңгімеміз өрби бастады. Екеуміз бір толқында екенбіз, бірдей ойлаймыз, бірдей сөйлесеміз. Философируйді ме, сондай бір нәрселер істейді екенбіз. Не істейміз? Философируйді ба, ойлайды? Философ, сондай қажы. Сөйтіп, осы жерден шығып, өзіміздің отыратын жер бар, питак. Тамақтың атын. Сол жерге барып отырып, қатысушылармен таныстырып, өзіміз әңгіме айтып шығып сөйлескенбіз. Бұл кісі қарапайым екен, барға шүкіршілік, қанағатшылық етеді де, сол несімен аяқ асты болған қалайды барлық зат. Неге? Неге құрметті, қарашы, бойша, қалай? Жоспарша, бейді, осылай істеймін. Спонтанны, да? Ол шүкіршілік пен қанағат сол затын басып тұрады да, содан кейін ол спонтанны бүткіл зат болған қалайды екен. Аяқ асты болған жақсы көреді дейсің. Сонда екен байқадым. Видеоларыңыз бар ма? Видео бар. Көріп алайық ендеше. Көрейін. Жақсы кездесу болған сияқты. Осы жерде ерекше алғысым Нұралиға айтқым келіп тұр. Менің атыма саған бір донер. Видео түсіріп берген. Рахмет, Нұрали, қошемет деп жіберейік. Керемет видео түсіріп берген. Және мені мына жерде Камила қараш, Азамат Назарбаев жазыпты. Азамат Назарбаев сәлем деңізші дейді. Азамат Назарбаев сәлем. Жалпы Назарбаев болғаннан кейін енді қалай оқымайсың? Назарбаевтар сұраса айту жасау керек негізі. Иә, сонымен қалай енді кездесу нәтижесінде қызды мен мынаны құтылмасам, ескі өзі жоқ. Мен оқып отыра тұрайыншы, қызық екен. Жалпы кездесу барысында не үшін бардыңдар ол жаққа? Жай тамақтанып, өзің айттың ғой, маған жай тамақ қызық қуып келген үміткерлер қажет емес деп. Маған кәдімгідей бір-бірімізді аша алатын әңгіме қажет. Қыздың жан дүниесіне үңілгім келеді деп. Қолыңнан келді ме? Тани алдың ба қызды? Иә, жай-жай қастанып жатырмын. Өзен мынандай көл болса, соң әлі жағасына жүріп, әлі тереңге бату керек. Толық білу үшін. Өте сондай әдемі айттың. Сіздің көңіліңізден шықты ма? Енді өйткені үміткер боп таңда ол бір бөлек қой, экраннан, эфирден көріп. Былай жеке кездесуде жігіт қандай екен? Дөрекі емес пе екен? Қызға деген сыйластығы қандай екен? Өте қарапайым екен. Және де, мындай, очень внимательный. Қамқор екен. Қамқор. Заботливый. Күлкісікшті екен дейсің ғой. Сізге мен мынадай сұрағым бар. Бірақ өзіңізді қанша айтпағанмен сіздің жаңағы түріңізге шығып тұр да, ол бірдеме ұнамай тұрған сияқты, немесе бірдемені жақтырмай тұрған сияқтысыз. Ашып айта қойыңызшы, мына жерде біз... Өйткені сіздің жүзіңіз сөйлейді. Иә, жүзіңіз айтып тұр барлығын сіз үшін. Ау, жоқ, нормально, бәрі жақсы. Осы. Сұрақ қойсаң кейде. Бізде үшінші маусымда Роза дейтін ханым болатын, кішкене ұқсайды, түрлері келеді екен, яғни. Кімге? Розаға. Жандостың үміткері Розаға бір жерлері келеді. Менің көз қарасым бойынша. Әйтеуір ешкен үміткерлерді ешкен сағырап жүреді екен осы күйі. Әлде мен үміт қалған ба ол кісіне? Жалпы.
бірақ сіз бірде мені жасырып отырған сияқсыз. Роза деген кейін қатысушы болған үміткер емес па, кейіннен қатысушы болды? Иә, дәл өзі. Білмеймін, ұқсамайтын сияқты. Жоқ, мен түсінбей отырғаным, сіз Розаға ұқсайсыз, көңіл күйіңізге не әсер етті? Байланыс қайда бұл жерде? Жоқ, отырып-отырып жаңаға. Жауап беріңізші, бірде мен что-то не так, я вижу прям. Соны айта қойшы мына жерде. Да, кішкене шаршағам ғой, сол. Жарайды, енді қатты қинамаңдаршы, енді өз еркі ғой, айтқысы келмей тұрған шығар. Бәлкім Нұрланға өзі жеке бөлек айтатын шығар. Мен жалпы былай Айгүлге қарасам, сіз жалпы қазір ғана емес, өмір бойы сондай ұстанымды ұстайтын қызға ұқсайсыз. Жалпы өміріңізде не болса да, қандай қиыншылық болса да, әйтеуір қандай жағдайға түссеңіз де үнемі бәрі жақсы деп жүре беретін. Солай ма? Да. Шүкіршілікпен қанағат болды. Бүгінші сүйікті түсің кеп кетті, сары түсті. Өзің сүйікті түс екен, сары. Күлкісі сыңғырлаған қандай әдемі. Айгүлдің күлкісі әдемі ғой, бірақ менің ойымша Айгүлдің мінезі одан да әдемірек. Көңіліңіз босап отыр ма? Жаным! Сіздер түсінбейсіздер ғой, жалпы менде бәрі жақсы деп айту қаншалықты оңай көрінгенмен қаншалықты қиын дүние. Бұл қыздың іші жаңағы көл деп жатыр ғой, менің ойымша қателесесің, бұл қыздың жүрегі теңізге ұқсайды. Мұхит кәдімгідей. Қаншама сезім, уайым, қорқыныш, бәрі жиналған, бірақ жүзінде тек қана менде бәрі жақсы деп күлімдеп жүреді. Айгүлжан, не болды сізге? Ешкім ренжіткен жоқ қой сізді, е? Жоқ. Ренжіткен жоқ, бастысы сол біз үшін. Үміткерлер бөлмесінде біреу бірдеңе деп қойды ма? Жоқ, барлығы жақсы. Камила, Айгүл айтпайды оды. Айтайын ба неге? Оны біреу ренжітсе де, ол кәдімгі шағым айтып үйренбеген адам. Ол өмірінде мәселелерді өзі ғана шешеді, ешкімге шағымданбайды. Мехметжан, бір салфетка берсең. Мехметжанды қойшы, мен өзімде бар. Алло. Ішті босатып алған кейгізде дұрыс ол. Осы жерде қазір наздансаңыз ол орынды болады. Сондықтан ішіңізде сақтай бермей, бір айтылатын дүниелер болса, айтып бір босатып алсаңыз ол өзіңізге жақсы болады. Кенжеде дұрыс айтады негізі, иә. Бір айтарыңыз бар ма? Қарсы болып жатыр ма біреу? Сыртта біреу бірдеңе айтты ма? Жоқ. Просто Шахкер Мырза прям точно айтты да. То, что реально. Шах Мырза айтса дөп түсіп айтады расымен де. Бұндай мінез деген, Нұрлан, сен оған дайын болуың керек. Өйткені бұндай мінез, ол кәдімгі әншілік сияқты Алладан дарытын үлкен бір қасиет. Ол саған ешқашан, ертең мысалы жұптық өмірлерің жарасып үйленіп жатсаңдар да, ешқашан саған келіп өзінің бір ішіндегі мұқтаждығын айтпайды, ол үнемі сенен күтіп отырады. Сен оны көрсетпесең де айтпайды саған. Бірақ бұл өте қауіпті дүние. Күндеріңдің бір күнінде көңілі қайтса, жүрегі суыса, үйден таба алмай қалуың мүмкін. Үндемей, ештеңе айтпай, айғай шусыз. Солай болуы мүмкін бе? Жоқ. Әуелі үйленіп алайық дейсің ғой. Жарайды, Айгүл, енді бұл жаққа сіздің әрине көңіліңіз босап отыр, бір мәселенің бар екендігі айдан анық, бірақ дегенменен бізге таныстық қызық болып жатыр. Жаңағы менің білгім келетіні нақты дүниелер, бұған нақты жауап берсеңіз. Отбасы, туған туыстардан осы жаққа келгеніңіз жайлы, Нұрланға шыққаныңыз жайлы қарсылық білдіргендер бар ма? Жоқ, бәрі қолдап отыр. Бәрі қолдап жатыр. Ол кісілер просто не ожидали. Күтпеді ғой аяқ астынан. Демек, осы жаққа келуіңізге және таныстықтың жалғасуына кедергі болып тұрған шыққандай дүние жоқ? Жоқ, бәрі дұрыс, бәрі дұрыс. Керемет.
Саған да тура сол сұрақты қойсам, Нұрлы. Жоқ, әлі ешкен сөйлескен жоқ мен. Мен өзіме ғана сөйлесіп отырмын. Біз пока бір-бірімізді толық танып, білгенше, осы қызбен сөйлесем. Бірақ бұл кешеде сұрағым, неге көңіл күйің жоқ деп, бұл қыз кешеде естіп отқан, айтпай қойды. Не себеп деп. Ол көңіл күйдің жоқтығы емес, ол басқа дүние, бірақ оны келесі жолы айтамыз, е? Мен шет жағасын сезіп тұрмын не екенін, бірақ ол көңіл күйдің босауы емес, бұл қорқынышқа жақын бір дүние. Жалпы, сіздің арманыңыздағы жігітті қалай елестетесіз? Мысалы, сіз тұрмысқа шықтыңыз, ол Нұрлан бола ма, басқасы бола ма, бәрібір. Қасыңызда қандай жігіт елесіңізде? Сипаттап, мінездеп беріңізші, мінездерді. Баттыр болса болды. Мен қолдап құршап жүретін сонда. Тез ренжейсіз бе? Тез ренжейм, бірақ тез қайтам. Апам айтады ғой, мен ашуымды шай орамал кеткенше деп. Ең жақсы. Ең жақсы мінез сол. Дұрыс айтам. Ал, Нұралидің сұрағы бар, Талғаттың. Талғат, сен дайынырақ сияқтысың, ал қоя. Иә, сіз негізі өте мықты адам екенсіз. Шынымен бар ғой. Менің бір досым болған, шынымен де сіз сияқты, тура мінез сіз сияқты, ештеңе айтпайды, ешкімге ішінде сақтайды, барлығы жақсы деп жүре береді. Сөйтіп жүріп, бір күні жарылды, қазір даже ата-анасымен сөйлеспейді да, кейде ондай нәрсені шығарып тұру керек. Сондықтан сізге шынымен де бір тәнті болып отырмын осы мінезіңізге, анда-санда шығарып тұрыңыздар енді. Бірақ енді сізге анандай сұрақ, осы тарапта достарыңыз жалпы көп па? Жан достарыңыз, құрбыларыңыз бар ма? Сырласатын адамдарыңыз бар ма? Бар. Достарыңыз көп па жалпы? Көп деп айта алмаймын. Так, таныстар ғой көбісі, бірақ құрбыларым, жан достарым бар. Солармен мысалы барлық жайлы сөйлесесіз ба? Сырласасыз ба? Айтасыз ба мысалы өзіңізді уайымдатып тұрғандарыңыз? Бір құрбым бар, иә, сол кісімен сөйлесеміз. Ондай адамыңыз бар, иә? Бар. Ең бастысы сол, негізі сіз өте мықтысыз, мұңаймаңыз. Біз сізді қолдаймыз, только вперед. Нұрали? Барлығына түсінікті болса, именно маған түсініксіз отыр еткен біз кеше болдық қой. Барлығымыз бірге видеосын түсіп бердік. Я, кеше емес алдың күні. Сол кезде екеуі кәдімгідей күліп, мәз мейрам болып, мен өзім таң қалдым да, кеше студияның ішінде бұлай қатты бір сөйлескен жоқ, бірақ өмірде кәдімгідей біз күтіп тұрдық, дала суық болса да, бұлар кетті. Кәдімгідей сырласы, басықпай жүрді, 2-3 сағаттай бірге жүрді. Мен сондықтан ойлаған, бүгін сіз күліп шығасыз, екеуіңіз әдемі болады шығар барлығы деп, бірақ бір мұңайып, мүмкін сағат 6:30 болды, бір шаршақпаған шығарсыз деп ойлап отырмын да. А так екеуінің арасында бір отношениясында ешқандай бір кірбің жоқ деп ойлаймын. Енді мына жерде планшет менің қолымда тұр ғой, Айгүлге барлығы мықтығысыз, жыламаңыз деп қолдау көрсетіп жатыр. Және де Шахкерім Мырза психолог екен, мықты психолог екен, консультацияға қабылдайды ма деп сұрап жатыр. Шах Мырза психолог ретінде консультацияға қабылдай ма?